Ассалаумағалейкум. Бәсекелестік дегеніміз не? Бір нәтижеге жету үшін бәсекелестік қажет пе? Өзің талпынбай, шалқып жата берсең, көздеген мақсатқа, жетістікке жетуге бола ма? Үйде отырып, диванда отырған адамдар жетістікке жетеді деп ойламаймын. Өзінің бойындағы қасиетін, біліктілігін, тәрбиелігін, білімділігін шыңдай түсіп, өзін өзі көрсете білетін азаматтар сонда ғана жетістікке жетеді деп ойлаймын. Қазір білімді болу керек, біріншісі. Қазір қоғамға сай болу керек. Көп оқу керек. Артта қалмау керек. Талпыну керек, еңбек ету керек. Сонда бәрі жетістікке жетесің. Негізі үйде отырған немесе жаңағы сыртта жүрген адам деп бөлуге болмайды. Негізі адамның өзіне байланысты. Адамның өзіне байланысты дейді. Иә, адам өзі әрекет жасау қажет. Баспана қажет болса, жұмыс істейді. Ұрламай, адал еңбек етіп мақсатқа жету керек. Өзіне, отбасына, мемлекетке пайда әкелу қажет. Негізінде халқың қандай болса, билігі де сондай болады. Әрбір адам, әрбір тұлға жеке өзі ұлттың дамуына ықпал ететін болса, ол дамыған мемлекет болады, сөзсіз. Әр отбасы кіші мемлекет, сондықтан да осы әр отбасы жиналып үлкен бір мемлекетке септігін, әр адамның септігі үлкен болады. Сондықтан да ол әр адамның кішкентай да болса да жаңағы тардай шашылған нәрсе дүниені жинап қамбаға жинайды ғой. Сол сияқты ол әрине әр мемлекеттің азаматы болғандықтан титтей де болсын, тырнақтай да болсын оның көмегі болу керек. Бәсекелестік экономиканың қозғаушы күші дейді. Бірақ дамыған, мықты экономиканы адамдар қалыптастырады. Негізінде еңбекқор, дана халық мемлекеттің дамуы мен ұлттық өркендеу бағытында үлкен жетістіктерді еңсерді. Солай емес пе? Бір елдің жетістікке жету үшін сол елдің әр халқы кішкентай болса да өз үлесін қосу керек. Қай салада да болса, сонда ол жетістікке жетеді. Біздің қазақта төртеу түгел болса төбедегі келеді дейді. Төртеу түгел болса төбедегі келеді, алтау біріксе ауызбіршілік болады. Сондықтан барлығы бірге жұмыла жұмыс істесе, мықты мемлекет болады деп ойлаймын. Сол елдің азаматы болғаннан кейін оған байланысты соның экономикасы, соның мәдениеті, соның жаңағы қаланың көркеюі де жаңағы болуы да сол елдің азаматына байланысты. Негізінде өмір деген күрес. Кез келген жетістікке жету үшін күресу қажет. Ешкімнен қорықпай, шынайы күресу қажет. Сонда ғана ар алдында адал боламыз. Күресіп, ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіздікке жеттік. Бүгін қазақ елін күллі әлем таниды. Бірлігіміздің арқасында әлемнің дамыған елдерімен бәсекеге түсіп, тереземіз тең болды. Біз кімнен кембіз? Байлығымыз бар, бірлігі жарасқан халқымыз бар, әлемге үлгі болатын жетістіктеріміз бар. Негізінде дамыған 30 елдің қатарына енуге барлық мүмкіндігіміз бар. Біз көздеген мақсатқа міндетті түрде жету керекпіз. Мемлекеттің қандай да бір жетістікке жету үшін сол елдің тұрғындарының тікелей қатысы бар. Өйткені сол елдің тұрғындары сол елдің өндірісін, сол елдің білімін, медицинасын, қандай да бір саласын болмасын, саласында жұмыс жасайды. Яғни сол мемлекетке қызмет етеді. Біз басқа елдерге бейбітшілік жөнінде үлгі бола аламыз. Біз ядролық қаруға қарсымыз. Басқа мемлекеттермен бейбітшілік жөнінде келісім шарттар жасалып жатыр. Біздің елді басқа елдер мақтан тұтады. Өйткені біздің елде бейбітшілік. Біз мыңжылдықтар тоғысында осынау елдіктің алтын арқауын ата-бабаларымыз салып кеткен жаңа мемлекетті құрдық.
батыр бабалардың арманын ақиқатқа айландырдық. Тарихымыздың қай кезеңіне көз салсақ та ол бірліктің жылнамасы. Қазақ әлсіресе, өз арасындағы алауыздығынан әлсіреген. Күшейсе, бірлігімен күшейген. Негізінде нағыз патриот болайық. Бірер минуттан кейін Ғани Өтепбайұлы мен қорытынды жаңалықтар.